Шымкентте жаңа оқу жылы 172 білім беру мекемесімен 222 мыңға жуық оқушымен басталды. 1-90 жалпы қашықтықтан оқыту форматында жүргізіледі. 14940 бастауыш сынып оқушылары үшін ата-аналарының өтініші негізінде қатаң санитарлық талаптарды сақтай отырып, 996 кезекші сыныптар ашылады. Шымкент қаласының әкімі Мұрат Айтенов барша білім саласының қызметкерлерін жаңа оқу жылымен құттықтады. Індетке байланысты елімізде алғаш рет оқушыларымыз жаңа оқу жылын қашықтықтан оқумен басталды. Алайда қала мектеп оқу жылына дайын онлайн білім алу үшін толығымен интернет жүйесіне қосылған 17 мыңнан астам қала ұстаздары IT бойынша білімдерін арттырды. Бүгінгі күні компьютерлер саны 20201-ді құрап отыр. Биыл 10975 дана компьютер сатып алынды. Одан бөлек Қазақстан Республикасы үкімет қоры және жергілікті бюджет есебінен 36355 компьютерлік құрылғылар алу жұмыстары басталды. Келген құрылғылар қажеттілігі бар оқушыларға уақытша пайдалануға берілетін болады. Нәтижесінде жыл басындағы бір компьютерге 24 оқушыдан келетін көрсеткіш 4-ке төмендейді. Жалпы қаланың демографиялық өсіміне байланысты жыл сайын мектеп оқушыларының саны 12 мыңнан астам балаға артуда. Аталған мәселелерді шешу мақсатында Шымкент қаласының орта білім беру саласында жан басына қаржыландыру жүйесін ендіру арқылы жекеменшік мектептер желісін арттыру жұмыстары атқарылуда. Құрметті ұстаздар мен оқушылар, елімізде алғашқы рет оқушыларымыз жаңа оқу жылын қашықтан оқумен бастауда. Онлайн мектепке біршама дайындалдық. Оқушыларымыз бен ұстаздарымыз қашықтан да оқуды биіктен көрінеді деп сенемін. Балалардың жарқын болашағы үшін үйде ата-аналар мен мұғалімдерге көрсетеді деген үміттемін. Биылғы жыл біз үшін ерекше жыл. Әбу Насыр әл-Фарабидің 1150 жылдығын, Абай Құнанбайұлының 175 жылдығын, Шәмші Қалдаяқовтың 90 жылдығын атап өтіп жатырмыз. Балаларымызға осынау ұлы бабаларымыздың жолын берсін деп тілеймін. Биыл оқушылар білім күнін ұлы ақынның ғылым таппай мақтанбай өлеңімен бастады. Өйткені биыл елімізде Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерекесі аталып өтілуде. Бұл орайда тағы бір қуанышты жаңалық, биыл қаламызда Абай Құнанбайұлының атындағы дарынды балаларға арналған мектеп гимназия ашылды. Сондай-ақ Шымкентте цифрландыру бойынша бірқатар жобалар жүзеге асырылуда. Қалада жаңа оқу жылынан бастап цифрлы Қазақстан бағдарламасы аясында дарынды балаларға арналған мамандандырылған IT лицей интернаты есігін айқара ашты. 5-ші IT мектеп лицейі қайта құру арқылы жаңа бағытта жұмыс істейді. Осыған байланысты 12 STEM лабораторияларын ашу да жоспарлануда. Құрметті оқушылар, биыл Абай атамыздың 175 жылдығына орай жаңа оқу жылын ұлы ұстаздың ғылым таппай мақтанба өлеңін оқудан бастауды ұсынамын. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба. Құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ. Бес дұшпаныңыз білсеңіз, талап, еңбек терең ой, қанағат рахым ойлап қой, бес асыл көнсеңіз. Одан бөлек биылғы жаңа оқу жылында оқушылар сарайы базасында заманауи жабдықтармен қамтамасыз етілген IT орталығы қосымша білім береді. Биыл елімізде Абу Насыр әл-Фарабидің 1150 жылдығы, Абай Құнанбайұлының 175 жылдығы және Шәмші Қалдаяқовтың 90 жылдығы аталып өтілуде. Ұлы тұлғалардың ұрпақ тәрбиесінде берер тағылымы мол. Оқушылар, ұстаздар және ата-аналарға табысты жыл тілеймін. Алған білімдеріңіз жемісті болсын, деді қала әкімі. Өркен Мырзабек, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар,